Сәлем. Қазір 5 минуттың ішінде мен сізге банкротство дегеніміз не, содан кейін банкротствоның түрлері туралы айтып кететін боламын. Банкротство дегеніміз ол ең біріншіден сіз өзіңіздің қарызыңызды белгілі бір мекеге төлей алмағаныңыз үшін мемлекет соның кешірілуі. Банкротство дегеніміз осы. Банкротствоның негізі өзінің 3 түрі бар. Ең біріншіден ол сотсыз банкротство, екіншіден соттық банкротство, үшіншіден өзіңіздің қаржылық жағдайыңызды қалпына келтіру рәсімі. Ең бірінші осы банкротствоның түріне тоқталатын болсақ, бұл сотсыз банкротство өзінің аты айтып тұр. Ол жерде сіз сот арқылы емес, жай ғана ЕГОВқа заявканы жібере салу арқылы бір айдың ішінде банкрот боласыздар. Екінші банкротствоның түрі бұл соттық банкротство. Ол да өзінің атында айтып тұр. Ол жерде сіз сот арқылы, сотқа талап арызды жазу арқылы банкрот болып таныласыз. Ол жердегі осы соттық банкротствода мерзімі 6 ай мен 1 жылдың ішінде. Осы 1 жыл өткеннен кейін, немесе 6 ай өткеннен кейін сіз банкрот болып таныласыз. Және де осы үшінші түрі банкротствоның. Бұл жерде сіз өзінің қаржылық жағдайын қалпына келтіру рәсімі. Бұл жерде сіз тура соттық банкротство сияқты сотқа талап арыз жазасыз, содан кейін барып судья сол жерде сот процесінде сізге 5 жылға дейін график жасап беретін болады. Заңда осындай банкротствоның 3 түрі бар. Ал кім банкрот бола алады, кім банкрот бола алмайды, кім келеді, кім келмейді, сол туралы мен келесі видеоларда айтатын боламын. Сол видеоларды жіберіп алмас үшін менің осы YouTube каналыма тіркеліп кет. Банкротство туралы басқа да сұрақтарыңыз болып жатса, осы видеоның астына сілтеме қалдырып кетемін. Сол сілтемеге өтіңіз, маған WhatsApp-қа шығыңыз.